Сәлеметсіз бе? Апта жалпы жылды жорамалын қарайтын боламыз. 2024 жылдың 15 қаңтардан 21 қаңтарға дейін қандай өзгерістер болуы мүмкін қарап көретін боламыз. Жорамалдап көреміз. Жеке жағдайыңыз, финанс, әдеттегідей қарап көретін боламыз. Бірінші әрине тоқтыларымыздан бастаймыз. Тоқтыларымыз аптада әртүрлі белсенді сезінгенмен өздерінің өте энергиясы мықты болып сезіледі, бірақ та бұл жерде мәселенің бірі таңдау жасаған кезде бір нақты екі нәрсенің бірін таңдауға тура келетін кездер болуы мүмкін. Сол кезде кішкене қай бірін таңдауды немесе бір бастаған қадамыңыз немесе жасаған ісіңізге кішкене өзіңізге өзіңіз сенімсіз болуыңыз мүмкін. Сонда айтады. Сондықтан көбірек ойланып, соңында өкінбейтіндей көбірек ойлануға кеңес береді. Жасайтын ісіңізді аптада. Жалпы энергияңыз өте мықты белсенді бар, бірақ та соны пайдалы нәрсеге жұмсағаныңыз жөн. Тағы да көбірек демалуға кеңес береді, өзіңізді кішкене өзіңізге қамқорлық жасап, энергияңызды үнемді жұмсауға кеңес береді. Өзіңізде әртүрлі сезінуіңіз мүмкін, өзіңізді. Жалпы жаман емес, басталуы энергияның белсенді энергияға толатын басталып келе жатқан апта десек те болады. Тағы да жұмыс мәселеңізге келетін болсақ, тоқты белгілері. Бұл жерде аптаның ішінде жұмыстарыңызда жалпы жұмысыңыз бар, тоқты болсаңыз, бұл жерде кішкене жандармен, жаңағы жұмыстағы жандармен кішкене сөзге келмей қалуыңыз мүмкін. Бұл жерде өздеріңіз бір арадағы ыңғайсыз мәселелер немесе бір конфликттік мәселелерде орын алуы мүмкін. Сондықтан ушықтырып жүрмеуге әрекет жасаңыз. Бұл жерде жай ғана бір нәрсе, сізге айтылмайтын бір нәрселер бар, немесе бір жұмысыңызда жұмбақ нәрсе бар болып көрінеді, және көп нәрсені мүмкін бір сізге айтылмай қалған нәрсенің үстінде конфликт шығаруыңыз мүмкін. Яғни сіз тарапқа қарап бір сондай. Немесе бұл жерде бір бәсекелестік бар. Осында айтады. Жұмысыңызда мұқият болу керек. Егер сіз өзіңіз әріптестер емес жеке кәсібіңіз болса, тоқты белгілері бұл жерде сіздерде клиенттер болсын, бір келетін жандар, бір конфликтқа туындататын адамдар, бір провокацияға шақыратын адамдарға тап болып қалуыңыз мүмкін. Сондықтан әрине бұл жерде ушықтырып жібермей жасауға. Жай ғана бір кішкене алушы өтетін бір сіздің бір жанжал туындататын жандардың, бір ыңғайсыздық туындататын адамдармен ғана сондай атмосфераны көрсетеді. Әрине ушықтырып жүрмегеніңіз жөн, жалпы айтқанда. Егер мән бермей, ондай адамдардың провокациясына шақырмай ушықтырмасаңыз, өздері ондай адамдармен арақатынас құрудың қажеті жоқ екенін түсінесіз. Яғни жүйкеңізді құр босқа құртпағанға кеңес береді. Тағы да бұл жерде финанс мәселесі келетін болсақ, тоқтыларда финанс мәселесі болып жатқан ақша мәселелері кішкене аптаның ішінде уайымдатуы мүмкін. Немесе бір нәрсені уақытында төлемегеніңіз, немесе бір адамдардың қарызын қайтармағаны, немесе өзіңіздің финанс мәселеңіз кішкене уайымдауыңыз мүмкін. Соған қарап мүмкін. Бұл жерде жалпы қатты жаман деп айтпаймын, барлығы
тепе-тең түрде, бірақ та сіз көңіліңіз толмай жатыр, яғни кішкене уайымдауыңыз мүмкін, немесе күйзеліс, сондай бір кез финанс мәселеңізді ойлауыңыз мүмкін. Бұл жерде өзіңіз жағдайды үлкен мәселе қылып көріп жатқан сияқтысыз, былайда өзіңіздің бар ресурсыңызға қарамай жатсыз, тек қана жоқ нәрсеге, немесе бір нәрсе алынмағаныңыз, немесе финанстық мәселе сіз ойлағандай болмай жатқанын ғана ойлап жатқан сияқтысыз. Жалпы кейбір тоқтыларда бұл жерде ақша мәселесі отпускаға шығуға тура келеді, немесе жұмыс мәселесінде бір түсініспеушіліктер туындауы мүмкін, сондықтан соған уайымдауыңыз мүмкін. Осындай айтады, кішкене жұмыс мәселесінде бір өтіп кетуге тура келетін бір кезеңдер бар. Және сол уайымдатуы мүмкін, мысалға қазіргі кезде аптаның ішінде бұл болып кетеді, әрине. Сондықтан үлкен бір уайымдайтын нәрсе емес, жай ғана бір кішкентай бір сондағы атмосфераны көрсетеді. Финанс мәселеңізден көңіліңіз толмайтыны, немесе отпускаға шығуға тура келеді, немесе стагнациялық кезең болуы мүмкін, ақшадан үнемдеуге тура келеді. Бір ақша туралы мәселелерді шешуге аптада болмайды, сондай айтуға болады. Яғни жоспарларыңызды кейінге қалдыру керек, ақша туралы. Қазіргі кезде кішкене күтуге тура келетін кезеңдерді айтады. Ара қатынасқа келетін болсақ, тоқтыларда аптаның ішінде жұптық ара қатынастарда бұл жерде кішкене бұл жерде де бір мәселелердің бірі, тоқтыларда бір жан екінші жанға бір мықты қылып тәрбиелеуге тырысып жатыр. Яғни өзіне ыңғайлы тарапқа қарап өзгертуге тырысып жатқан сияқты. Сондықтан бұл жерде кішкене сіз де әрине қарап тұрмайсыз, яғни оған мойынсына қоймайсыз. Сондықтан түсініспеушіліктер бір арадағы бір жаңағы шатасуларға алып келіп жатыр. Яғни бұл жерде сізде қарсы шығып жатсыз ондай нәрсеге, немесе сіз жұбыңызға сондай бір әрекеттер жасасаңыз, жұбыңыз қарсы шығып жатыр, сондай бір кезеңдер көрсетеді. Яғни бір эмоциялық бір түсініспеушілік кезеңдері. Егер бұл әрине сізде көп сұрақ туындатып жатыр, көп әрекеттері сұрақ туындатып жатыр, конфликт қалып бармай, бұны да кішкене ушықтырмай шешіп алу керексіз. Жалпы жақсы әңгімемен, жақсы сөйлесулермен тартып, оны тек қана сөйлесіп, айғай-шусыз сөйлесуге кеңес береді. Сізде эмоциялы сөйлесулер бір сондай бір барлығы бір айғай-шумен сөйлесулерге қалып тұрған сияқтысыз, бірақ та олай жасауға болмайды. Яғни бұны тыныш күйде, ол жөнді айғай-шумен бір-біріңізді түсіну қиын болады. Сондықтан әрине, егер сізде ешқандай ондай бір мәселе жоқ, бізде отбасы құрғанымызға көп жыл болды, қайдағы жаңағы ұрыс-керіс тыныш күйде өмір сүріп жатыр десеңіз, бұл жерде бір нәрсеге, кішкентай бір мәселеден туындайтын нәрсеге сөз таластыру болуы мүмкін. Енді бұл жерде оғаш болмаса, мысалға мынандай болады, немесе мынандай болады деп кішкентай бір сөз таластырулар болуы мүмкін. Соңында әрине бір ойға келуге тура келеді. Ең бастысы жылы сөзбен шешу керек. Осындай айтады. Көп мәселеде ара қатынасыңызда сұрақтар туындап жатыр. Түсініспеушіліктер өте көп сияқты. Бұл жерде жақсы тағылап сөйлесіп алу керек. Сондықтан шешім қабылдайтын кезіңізде, шешетін кезіңізде уайымдамай дұрыс шешім қабылдауды үйрену керек. Сәлеметсіз бе, торпақ белгілері? 15 қаңтардан 21 қаңтарға дейін қандай өзгерістер болуы мүмкін, қарап көретін боламыз. Торпақ белгілерімізде.
аптаны торпақ белгілері ара қатынастан бастасақ, бұл жерде жарайды өзіңізді сезінуден бастасақ, бұл жерде көп мәселеде өте пайдалы өтуі мүмкін. Көп нәрсеге пысықтықтан тас торпақтар асықпай шешім қабылдап, өте бір мүмкіндіктер, шанс және күшті бір жаңалықтарға толы болуы мүмкін. Пайдалы бір ұсыныстарға ақша көбейтуге тура келетін идеялар көп келеді. Жаңадан бастауға тура келетін нәрселер, қосымша пайда табуға ақша туралы, финанстық мәселеңіздің көбін шешуге тура келетін апта десек болады. Жалпы өте жақсы сізде финанста аптада. Бұл жерде торпақтарда бастама бір идеялар бар, соған энергияңыз бар, соған ақша туралы идеялар келеді, көп қалай табуға болады, тағы да қосымша бір монетизация жасау, қосымша энергияңызды ақшаға пайдалы қылып жұмсауға деген идеялар көп келеді аптада, және торпақтар соны орындауға әрекет жасауыңыз мүмкін. Яғни бұл жерде барлық нәрсеге энергияңыз жетеді, күшіңіз жетеді. Әрине, бірақ та сіз бір бастаған жұмысыңызда бірдесіне ақша алып келеді деп айта алмаймын. Жаймен деп алып келеді, бірақ дамуға мүмкіндік бар. Яғни ары қаратай да бір содан мол табыс табуға. Бірақ та бұл жерде күш салуға тура келеді. Оңайлықпен жаңағы саусақтың ұшымен бере қоятын емес деген сияқты. Бұған әрекет жасау керек, кішкене күш салу керек, ақша қосу керек, идея салу керек, ақылдасу керек деген сияқты. Сонда финанс мәселеңіздегі көп проблемалар шешілетін сияқты. Бұл жерде аптаның ішінде де жалпы егер сіз ондай бір жұмыс идеяға бермейтін болсаңыз, жалпы сізде финанс мәселесі жаман емес болса, ары қаратай да бір шығындар төлеуге, қарыздар төлеуге тура келеді, барлығына жетеді. Сізде ақша туралы бір уайымдар болмайды. Осындай айтады. Егер сізде төмен ақша көлемі болса, бір кішкене ақшадан қиындықтар болып жатқан болса, жаймен деп өз орнына қалпына келуі мүмкін. Әрине күшіңізбен бір шешкен шешіміңіз арқылы, бір әрекеттеріңіз арқылы жақсы тарапқа қарап өзгереді. Ара қатынасқа келетін болсақ, бұл жерде торпақтар өте жақсы мінез көрсетеді. Бұл жерде өздерінің ара қатынасына басқа жандар араластырмайды, яғни күрес, бұл жерде жалпы жақсы нәрселермен күрес, ара қатынаспен күрес торпақтардың қолынан келеді. Басқа жандарды араластырмайды және осындай айтады. Егер сізде барлығы қалыпты күшті болса, ары қаратай да күшті және қорғауға тура келіп жатыр, және ара қатынастың жалпы сезімдердің барлығының өршіп жатқаны және тату-тәтті болып, ыңғайлы болып жатқанын көрсетеді. Ал егер сізде мәселе бар, бұрыннан мәселе бар, шешілмейтін түйіндер бар, сөзге келер түсініспеушіліктер болса, ара қатынаста торпақтарда бұл жерде кішкене бір түсініспеушіліктер мен бір жан эгоисттік танытатынын көрсетуі мүмкін. Осындай айтады. Немесе бір тосаттан бір келетін жоспарланбаған бір әрекеттер, немесе бір тосаттан бір ойланбайтын сөздермен көңіліңізді тиіп алуыңыз мүмкін. Сондықтан сөзіңізде, әрекетіңізде ойланып алғаныңыз жөн. Өйткені жоспарланбаған бір әрекеттер жасап қоюыңыз мүмкін. Тағы да бір мәселенің бірі, кейбір торпақтар аптада мысалға бала көтеруге сондай тартыстарға келу мүмкін. Бала көтеруге мүмкіндіктер ашылып деген сияқты осындай айтады. Яғни баланың проблема, бала көтерудің бір арадағы бір әңгімеге келуіңіз мүмкін. Мысалға бала керек немесе бала керек емес бір бала туралы ана болсаңыз, осындай айтады. Кішкентай бір сондай әңгімелер талқылауға тура келетін сөздер бар. Тағы да торпақтарда жұмыс мәселесіне келетін болсақ, аптада жұмысыңыз қалай болады? Жалпы барлығы қалыпты күйде. Жұмысыңызда да бір шабыт, идеялар келеді, бірақ та бірдесіне орындай қоймайсыз, оған уақыт керек. Немесе бір ресурс керек, жұмысыңызда бір өзгерістер қаласаңыз. Жалпы барлығы жайлы күйде болады. Бір уайымдататын нәрсе емес. Тыныш күйде, клиенттеріңізді де сондай
аптада бір тыныш күйде болуы мүмкін. Мысалға жұмыстар клиенттермен жұмыс жасайтын болсаңыз, егер бір әріптестермен жұмыс жасасаңыз, әріптестермен де барлығы жайлы күйде, тыныш күйде. Бір жаңа нәрсе үйренуіңіз мүмкін, жұмыста қолыңыздан келеді. Тағы да қосымша аптада жұмысқа энергия бар, жұмыс жасауға энергияңыз жетеді. Жалпы жаман емес, өте күшті. Жай ғана сөзге келетін кезде ақылдасқаныңыз жөн. Сәлеметсізбе, егіз белгілері 15 қаңтардан 21 қаңтарға дейін қандай өзгерістер болуы мүмкін, егіздерімізді қарап көретін боламыз аптада. Егіз белгілерінде жалпы өте жақсы. Егіздер аптада любой ситуациядан судан оңай шығып кетуге мүмкіндік бар сізде. Осында айтады, мысалы бір тексерістерден, бір мәселелердің ақылмен шығып кетуіңіз мүмкін. Енді ол барлық мәселе жұмыс емес, жұмысқа да тиісті болуы мүмкін. Бұлай адамдармен де бір өзіңізге ұнамсыз оқиғалардан, ұнамсыз адамдардан қашып кетуге мүмкіндіктер бар. Мысалға өзіңіздің ептілігіңізді қолданып деген сияқты. Өте жабық күйде болуыңыз мүмкін. Тада көбірек ойланып, өзіңіздің пайдаңызға көбірек шешіп алуға, яғни қолдық әдістер көп ойлауыңыз мүмкін. Осында айтады. Ошықтырып жүрмеңіз, әрине. Өте сондай бір ситуациялардан оңай шығып кетіп, өзіңізге пайдаңызға шешуіңіз мүмкін. Тағы да өзіңізді сезінуге келетін болсақ, бұл жерде егіздер бір мазалап жүрсе денсаулығыңызды көрінгеніңіз жөн. Яғни әрине мазаласа, ал егер барлығы жақсы болса, ары қаратай да жақсы. Денсаулық мәселесіне кішкене карталар әлсірейді. Бұлай нақты айту қиын, сондықтан егер мазалап жүрсе, әлсіздік сезінуіңіз мүмкін. Тағы да жұмыс мәселесіне келетін болсақ, егіздерде бұл жерде жұмыста кішкене бір нәрсе үйренуге тура келеді. Жұмысыңызда аптаның ішінде бір жұмыста бір қайтсы болады, ыңғайсыздық танытуы мүмкін. Адамдармен, әріптестермен әрекеттер, өзіңіз бір сондай қиын тығырықты мәселеден шығып кетуіңіз мүмкін. Әрине ақылдылығыңызбен бір жандармен, өзіңізге бір ұнамсыз адамдармен жұмыста әрекеттесуге тура келеді. Бірақ та қолыңыздан келеді барлығын реттеп шешуге. Бір қиындық, тығырық мәселеден шығып кетуіңіз мүмкін, жұмыстағы ұнамсыз мәселелерден. Осында айтады. Жаңа бір тәжірибеге ие боласыз жұмысыңызда. Өз жұмысыңыздың шебері, маман болып, бір көп тәжірибе жинайсыз. Тағы да, егер жеке кәсіпкер болсаңыз, мысалға, клиенттермен жұмыс жасайтын кезде, егіздерде кішкене бір ыңғайсыз клиенттер келіп, кішкене бір түсініспеушіліктер туындатуы мүмкін. Оған да дайын тұрыңыз, әрине қолыңыздан келеді барлық мәселені шешіп реттеуге. Финанс мәселесіне келетін болсақ, егіздер былай да жаман емес, өте жақсы. Бір қиын стагнациялық жағдайдан шығып кетесіз, мазалаған нәрселерден, финанстық. Жақсы тарапқа қарап өзгеру мүмкін, финанс мәселеңіз егер қиындықта туындаған болса. Тағы да кейбір егіздер бұрыннан қалап жүрген кредиттарын алуыңыз мүмкін, аптаның ішінде бір нәрсе. Бірақ та үлкен көлемдегі кредит емес, осында айтады. Немесе кейбір егіздер кредиттарын наоборот жабуға жаймендеп қадамдармен құтылуларыңыз мүмкін қарыздарыңыздан, бірақ та бірдесіне емес. Ол бұрында бір ыңғайсыз болып жүрген болса, бір қарыздарыңызды жаба алмай жүрген болсаңыз, соған жаймендеп қадамдар ашылатын мүмкіндіктер. Жалпы үлкен бір финанстық мәселеңіз шешілуі мүмкін.
Тағы да негіздерде ара қатынасқа келетін болсақ, жұптық ара қатынастарда қандай болуы мүмкін? Бұл жерде ара қатынас жайлы болады, бірақ та көп мәселеде бір баламен болатын оқиғаларды талқылауымыз мүмкін жұбыңызбен бірге. Егер сіздің ара қатынасыңызға көп жылдар болған болса, мысалға 1 жыл, 2 жылдан көлемінде болса, ара қатынасы баламен болатын мәселелерді шешуіңіз мүмкін. Егер жақында қосылған ара қатынас болса, бір нәрсе мазалайтын сияқты, бір кішкентай балаша әрекеттер жасалып жатқан сияқты. Бұл жерде жалықтыру және ара қатынастағы екі жан бір кішкентай бала сияқты болып жатыр. Әрекеттері бір серьезный өмірге қадам емес, бір бала сияқты ойлайды, бала сияқты айғайласады, және бірдесіне қызығушылығы төмендеп кетеді. Сондай бір кезеңдерді байқалады. Егер ара қатынасыңыз жастар болса, жақында отбасы құрған, 6 ай көлемінде болса, осындай айтуға болады. Кішкене сондай ыңғайсыздықтар. Жалпы ұзақ уақыттық қарым-қатынастарда барлығы жақсы, барлығы жайлы күйде бір мәселелерді шешесіз бірге. Жалпы мазаламайды. Өте күшті. Жаман емес. Сәлеметсіз бе, шаян белгілері 15-ші қаңтардан 21-ші қаңтарға дейін қандай өзгерістер болуы мүмкін? Шаяндарды қарап көресіңіз. Шаяндарды аптада бастамашыл прорывқа толы, бір нәрсені бастауға ынта құлшынысыңыз өте жоғары болады. Және де көп мәселеде идеялар келеді, энергияңыз бар. Келетін идеяларды есіңізде сақтап қалу керексіз, өйткені соңында орындауға келген кезде кішкене әлсіреп қалуы мүмкін. Жалпы өте жақсы энергияға толы, өте күшті апта. Бірақ та көп мәселені шешуге кішкене әртүрлі ойлар келуі мүмкін. Екі варианттың бірін таңдауға тура келеді. Осындай дейді. Жұмысқа келетін болсақ, шаяндарда аптаның ішінде жұмыстарда бұл жерде бір қиын мәселеден оңай шығып кетуіңіз мүмкін. Жұмыста шаршаулар күтіледі. Аптаның ішінде бір қиын мәселені оңай шығып кетуіңіз мүмкін. Немесе бір демалып алуыңыз мүмкін деген сияқты. Жұмыста өте бір барлық сіздегі күштің барлығын алып кететін, энергияңызды алып кететін жұмыс сияқты өте қатты әлсіреп қалған сияқтысыз. Энергия әрине төмен болады жұмыста, бірақ та қолыңыздан келеді. Әріптестермен де барлық тіл табысу бір жайлы күйде, тыныш күйде болады аптада. Тағы да бұл жерде шаяндарда егер мысалға клиенттермен жұмыс жасасаңыз да оңай бір клиенттер келуі мүмкін, бірақ та бір мәселенің бірі өте қатты шаршайсыз, энергия төмендеуі мүмкін аптада. Жұмыстық мәселе шаршатады, ошақтар жүреді, барлық әлсіретеді, сондай болады. Күшіңіздің бәрін алып кететін жұмыс сияқты. Тағы да шаяндарда бұл жерде финанс мәселесіне келетін болсақ, аптада ескертудің бірі бұл жерде ойланып бір жаңағы
бірдесіне идея келіп бір нәрсе сатып алуға болмайды сізге. Өйткені ол қиындық туындатуы мүмкін. Мысалға бірдесіне шабыт келеді дағы, ойланбай бір сатып алулар, құрту ақшаны бір нәрсеге. Содан аулақ болғаның жөн. Сол нәрсе керек па деп көбірек ойланғаның жөн. Яғни қазір мысалы бір нәрсені прорыв көре салысыңызбен мысалға ойланбай сатып алып қойыңыз мүмкін. Соңында өкініп қалмауды сақ болу керек. Көп шығындар болуы мүмкін сізде аптада. Финанс мәселеңізден жалпы көңіліңіз толмайды. Аптаның ішінде кішкене болып жатырған. Тағы да кейбір шаңдарға идея келуі мүмкін. Жаңадан финанстық мәселені қосымша табыс ретінде бір идеялар келеді. Бірақ та ол жай ғана идеялар. Соны ары қарата алып кету сіздің қолыңызда. Яғни барлығы сіздің тәжірибеңіз аз болатын идеяларға сияқты. Оған ақша жинау керек. Сондықтан шығындардан аулақ болған жөн. Ара қатынасқа келетін болсақ, шаяндарда аптаның ішінде қандай болуы мүмкін? Жұптық ара қатынастар кішкене ара қатынаста стагнация, суықтық байқалып жатыр. Кешірім сұрауға ешкім келмейді. Кішкене конфликтқа түсіп қалуыңыз мүмкін. Байқаған жөн. Бірақ та соңы тыныштана түседі. Ешқандай бір соң ушығып кетпейді. Ушығып кетпеуі мүмкін. Бұл жерде жай ғана басталып кеткен конфликтті жайлы түрде шешуге тырысуыңыз мүмкін. Немесе сөз таластыру, сөз тартысу, мысалы бір шешімге келуге қиындықтар туындауы мүмкін. Немесе бір жандардың араласқаны, немесе сенбей жұбыңызға әрекеттер, сенімсіздік бар. Бір мәселені шешетін кезде екі жанның да әлсіреуін, көп мәселені аптада шеше алмауыңыз мүмкін, мазалайтын, кейінге қалдыруыңыз мүмкін. Көп нәрсені, бір түсініспеушіліктерді, сұрақтарды, көп бір мәселелерді кейінге қалдыруыңыз мүмкін жұбыңызбен бірге араңыздағы ара қатынастағы мәселелерді. Яғни бұл аптада талқылау емес. Жай ғана мән бермеуге тырысасыз, сонда айтады. Егер сізде барлығы күшті болса, ешқандай мәселе жоқ десеңіз, кішкентай ұсақ түйектен, ұрыс-керістен аулақ болған жөн. Және де ұрыс-керіс болса, татуласуға да тырыспайды. Шаяндар, яғни көбірек өздері тарапқа қарап, өздерінің шындығын менікі дұрыс болды деп до конца тұрулары мүмкін мысалға. Ұрыс-керіс болған ара қатынастарда. Жалпы көп мәселені шешуге асықпай жатыр. Сәлеметсіз бе? Арыстан белгілері 15 қаңтардан 21 қаңтарға дейін қандай өзгерістер болуы мүмкін? Арыстандарыңызды қарап көретін боламыз. Арыстандар нақты аптаның ішінде өзгеріске дайын. Өткен шақпен қоштасып, жаңа нәрселерге қадам бастап, жаңа нәрсені бастауға өте бір өзгерістер көп болады. Арыстандарда кейбір арыстандар мысалы пенсияға шығулары мүмкін, декретке шығулары мүмкін, бір сондай бір өзгерістер байқалады арыстандарда. Бір нәрсе өзгереді, яғни бұрынғыдай болмайды. Мүмкін кейбір арыстандар көзқарастарын өзгертеді, мінездерін өзгертеді, жалпы ойларын өзгертеді. Өткен шақпен қинайтын мәселемен қоштасады. Өздерін мазалайтын нәрсені психологиялық тараптан болсын былайда осындай айтады, яғни жалпы бір обновление болады, яғни жаңарту. Тағы да арыстандарда жұмыс мәселесіне келетін болсақ, жұмыс мәселеңізде жалпы болып жатқан жұмыстарда бір түсініспеушіліктер туындайды. Арыстандарда бұл жерде өйткені барлық нәрсені ойлап талқыға салу басталады арыстандарда, сондықтан жұмыстарында да сұрақтар туындайды. Осы жұмыс маған керек па? Ары қаратай жасаймын ба жұмыс, немесе осы мен мазалайтын нәрселері көңіл толады. Осы жұмыста ары қаратай жасау керек па, немесе ауыстыру керек па деген бір көп
күмәнді сезімдер пайда болады, көп ойланады, өздерін бір таразыға салып, қай жасауға болады, мынандай жасауға бола ма, мынандай жасауға бола ма деген идеялар әртүрлі келеді. Осымен көбірек ойланады, яғни сұрақтар туындатады жұмыста, ары қарата табу керек па, немесе бір осы жұмыс керек пе маған, өйткені көңілдері толмай жатыр жұмыстан, болып жатқан нәрселерден. Өйткені кішкене финанс мәселеде де проблемалар бар сияқты, бірақ та үйреншікті жұмыстары, бірақ та финанс мәселе төмен болған соң да жұмыстарында көңілдері толмай жатқан болуы мүмкін. Немесе сіз ойлағандай бір клиенттер аз, немесе бір нәрсе көңілден толмайды жұмысыңызда, осындай айтады. Яғни болып жатқан немесе көбірек бір жаңағы болмай кетті, мысалы әр кезде әртүрлі жұмыстық әрекеттер жұмыста, сонда айтуға болады. Жалпы финанс мәселеңізде кішкене қарыздар бар, бір проблемалар бар, бірақ та қолыңыздан келеді, аптаның ішінде хоть жұмысыңызда сұрақтар туындатқанмен финанстық мәселеде көп проблемаңызды жаймен шешуіңіз мүмкін. Өйткені сізде бір жалпы айтқанда аптада жұмысыңыздағы ақшадан көңіліңіз толмағанмен аптаның ішінде финанстық мәселеде жалпы бір туындатпайды. Мүмкін қарыздарыңыз жаймен құтыласыз, төлей бастайсыз, бір мәселеңізді шешесіз финанста аптаның ішінде. Бір идея келуі мүмкін, немесе бір жандардың көмектесулері мүмкін ақшаңызды төлеуге, немесе қарыздарын қайтару мүмкін. Бұрынғы адамдар рахметтерін айтып деген сияқты күшті бір көңілдерін білдіріп, сондай әрекеттер бар. Өзіңіз қарыздарыңыздан құтылуыңыз мүмкін. Жалпы финанстық мәселеде қатты сіз қалағандай көп жаңағы мол болып жатқан, сіз қалағаныңыздай көп болмаса да көп проблемаларыңызды шешуге мүмкіндік бар. Яғни бір жаңағы мазалап, бір ойымдататын нәрсе емес. Әрине оңай болмайды, төлеу де оңай болмайды, бірақ қолыңыздан келеді, барлық мәселеңізді шешуіңіз мүмкін. Тағы да әрине бір жандардың көмегі де бар, сонда айту керек. Ара қатынасқа келетін болсақ, арыстандар аптада жұптағы ара қатынастарда бұл жерде жаман емес, өте жақсы. Бірақ та ұрыс керіс болып қалған болса, татуласуға мүлдем бармайды, мүлдем ешкім қадам жасамайды. Әр жан өзінікі, менікі дұрыс деген позицияны ұстап алады. Ал егер ешқандай ұрыс керіс жоқ, барлығы жайлы, күшті, проблема жоқ болса, ары қаратай да сондай бір жайлы, ыңғайлы күйде, комфортный күйде. Бірақ та бір мәселелерді шешуге мүлдем бармайды. Баламен болатын бір ыңғайлы оқиға болуы мүмкін. Сезімдердің тұрақтылығы, қызығушылықтар. Бұл жерде сезім бар, барлығы жайлы, ешнәрсе мазаламайды. Мүмкін бір проблемалар, сондай бір кішкентай бір мәселе шешуіңіз мүмкін, немесе жаңадан басталып келе жатқан ара қатынастардың сезімдерінің бар екенін көрсетеді, арада тартылыс күштерінің бар екенін көрсетеді. Бұрыннан келе жатқан ара қатынас болса да сондай бір барлығы өз қалпымен кетіп жатыр, баламен болатын мәселелерді шешеді. Көп нәрселерде сезімдердің бір бірінші жаңа қымбат екені, қолдау білдіру деген сияқты барлығында бір уважение бар, яғни сыйластықтар ара қатынаста. Барлығы жайлы күйде, бір алып ұшып тұратын өзгерістер жоқ, осындай айтуға болады. Көп мәселеңізге көмектесетін адамдар, жалпы күшті өзгерістер, тек қана жұмыстарыңызда сұрақтар бар сияқты арыстандарда. Сәлеметсіздер, бикеш белгілері 15 қаңтардан 25 қаңтарға қандай өзгерістер мүмкін? Бикештеріңізді қарап қойдыңыз. Бикештерде әртүрлі идея ойымдатады, әртүрлі мәселелер. Энергияңыз бар, өте жақсы. Талас тартылысқа келуі мүмкін, кейбір бикештер адамдарға өздіңкін дәлелдегісі келіп осындай айтады. Яғни бір мәселеде өзіңізді көрсетуге тырысыңыз мүмкін, аптада өзіңіздікін дәлелдеуге.
өзіңіздің пікіріңізді нақты соңына дейін тұру және ары қаратай талас тартылыспен өзіңіздікін дәлелдеп шығу деген сияқты. Сондай айтуға болады. Жалпы энергия өте күшті. Бірақ жүйкеңізді құртып алмаңыз керек емес нәрсеге. Сол нәрсе дәлелдеу керек па деп ойланыңыз өзіңізге. Сол адамға дәлелдедім, ал не нәрсе шығады? Мен өзім білгенімді жасаймын, шынымен менің жұмысыма араласпаса болды деген сияқты әрекеттер. Немесе біреуді араластырмауға әрекет жасаңыз мүмкін, мысалға ара қатынасыңызға, жұмысыңызға, өміріңізге. Біреулердің сөздері осындай айтады. Тағы да энергия өте күшті. Бикештерде әртүрлі ой келуі мүмкін. Сондықтан ең бастысы конфликтқа алып бармаңыз адамдармен. Құрдан басқа жүйкеңіз құртпаңыз. Жұмысқа келетін болсақ, бикештерде жұмыс мәселесі аптада өте жақсы. Өзгерістер бар жұмысыңызда, ары қаратай да жақсы өршиді. Бірақ та кішкентай мәселенің бірі, егер әріптестермен жұмыс жасайтын болсаңыз, бұл жерде сөзге келмей қалуыңыз мүмкін. Сіз өзіңіздікін білгеніңіз жасап, мысалға өзіңізді мықты шебер, ешкіммен ақылдаспаймын деп, жаңа талас тартылыстың өзі содан келеді. Конфликтқа түсуіңіз мүмкін. Әріптестеріңізбен бірге бір ыңғайсыз мәселелер, сөз таластыру, ұрыс-керіске алып баруы мүмкін. Сондықтан алдын алғанның жөн. Кішкене бір мәселелерде ақылдасып, немесе өзіңіздің білетініңізді жаймен деп айтқан жөн. Өйткені сіз қазіргі кезде шеберлік, жұмысыңызда өте шеберлік танытасыз, және менікі дұрыс деп жаңағы айналадағы адамдардың жүйкесіне тиіп қалуыңыз мүмкін. Яғни өзіңізді ғана ойлап, өзің тәкаппар сынып жатыр, менімен сынып жатыр деп ойларға келу мүмкін. Жалпы егер сіз жеке бизнесіңіз болса, жаңағы ешқандай әріптестер жоқ, клиенттермен келетін кездегі бір әңгімелер, клиенттердің сөздері, ең бастысы ушықтырып жүрмеңіз, өйткені бұл алып ұшып кететін нәрселер. Адамдар не демейді деген сияқты көңіліңізге алмай, ары қаратай өзіңіздің шеберлігіңізді танытқан жөн. Мүмкін кейбір жандар көре алмаушылық танытуы мүмкін, мысалы сіздің жұмысыңыздағы бір сіздің мастерствоңызға, мықтылығыңызға өздерінің сын пікірлерін айтуы мүмкін деген сияқты. Сондықтан ары қаратай жалғастыра беріңіз, ондай адамдардың сөзіне мән беруге қажет жоқ деген сияқты. Өйткені өзіңізге не керек екенін білесіз. Кешіріңіз мына. Финанс мәселесіне келетін болсақ, бикештерде аптаның ішінде жалпы барлық нәрсе өзгеріссіз күйде, бірақ та болып жатқан жағдайда финанстар жалпы жаман емес, тұрақты келетін ақшалары бар. Бірақ та бикештер өздеріңіз бір нәрселерді уайымдап жатқан сияқтысыз. Болашақта не жасаймын, мынау қалай болады, мынау не болып кетті, бір уайымдайтын сияқтысыз. Қатты бір ойыңыздан құрастырып алатын идеялар бар, жаңағы финанс мәселеңізден. Оның барлығы ойыңыздан. Сондықтан шындығында болай емес, барлығы жақсы, өте күшті, жай ғана уайымдауыңыз мүмкін. Мысалға бір нәрсе сіз қалағандай болмай жатыр, сіз қалағандай көп қомақты сома келмей жатыр деп уайымдауыңыз мүмкін. Жалпы бір ақшалық проблема туындайды деп айтылмайды. Мүмкін кейбір бикештер бір жасаған ақшалық бір операцияларда уайымдауыңыз мүмкін, мысалға мынандай болды, қалай болады деп. Егер бір нәрседен күмән туындатты ма, ақшаңызды күмән туындататын жерге салмағаныңыз жөн. Тексермеген жерлерге, тексермеген бір жаңағы қалай айтса болады, бір жаңағы қазір түрлі ақшаны бұл жерден пирамида деген сияқты мәселеден аулақ болғаныңыз жөн. Тағы да бір жаңағы тексермеген жерге ақшаңызды салмаңыз. Тағы да қазір айтып жатыр ғой, бір казино сияқты, егер алар сондай нәрселерден аулақ болған жөн. Өйткені ақшаңызды сондай нәрселерге салмағаныңыз жөн. Өйткені уайымдап қалуыңыз мүмкін. Қазір бар ақшаңызды, ақша былай да уайымдатпайды сізде. Барлық шығындарыңызға, бір жарамды нәрселеріңізге, керек нәрселеріңізге салады ақшаңызда, ешқандай проблема болмайды. Яғни бұл жандар алып жүріп, көп ақша көлемі, бір қомақты сомалар үлкен көлемде келмесе де, мұқтаждық сезінбейсіз, сондай айтуға болады. Мұқтаждық болмайды. Жалпы өте күшті, өйткені болашақтарын нақты ойлап алған адамдардың ақылды әрекеттері. Яғни барлығында ретімен ақшаңызды ұстап тұрасыз, шығындардан ұстап тұрасыз. Тағы да арақатынасқа келетін болсақ, бикештерде арақатынас. Жұптық арақатынас қандай болуы мүмкін аптада? Бұл жерде бикештер жұбымен бірге
көңілдері толмауы мүмкін, аптаның ішінде ренжуіңіз мүмкін, әрбір сөзді есіңізге сақтап қалып өткен шақтағы мәселе. Немесе бір нәрсе көңіліңізден толмайды, немесе бір адам екінші адамға ақшамен тәуелді. Мысалға, бір жан жұбыңыздың бір адам отбасында ақша табады, екінші адам ақша таппайды, баламен отырады, ал сол жанға тәуелді және ренжулер болуы мүмкін. Бір нәрсе көңіліңізден толмай жатыр, бір ақшалық мәселелерде кішкене ыңғайсыздықтар туындап қалуы мүмкін, сондықтан ушықтырып жібермеуге әрекет жасаңыз. Жалпы сол жан сізге қымбат болса, ренжи берудің қажет. Ренжидіңіз ба? Жылы сізбен бұлай жасамауын сұрап, бір тақылауға салған жөн. Бұл жерде көңіл толмай жатыр, әрекет ма, бір сол жан бір іс-әрекеттері, немесе бір нәрсе көңіліңізден толмай жатыр, немесе ренжіткен күйде мәселе бар, немесе бикештердің бір өткен шақтағы бір нәрселері, әрекеттері есіне түсіп кетіп, қобалжытуы мүмкін сізді. Сондықтан ренжудің қажеті жоқ, жақсы нәрселерді ойлауға тырысыңыз. Сәлеметсіз бе, таразы белгілері 15 қаңтардан 21 қаңтарға дейін қандай өзгерістер болған? Таразыларды қарап көретін боламыз. Таразылар аптаны өте пайдалы өткізеді. Бір үйренетін нәрселер, ақша туралы идеялар, немесе білім алу, ары қаратай да біліміңізді дамыту, қызыққан нәрсеңізді, хоббиіңізді ақша табатын нәрсеге айналдыру деген сияқты күшті идеялар. Баламен болатын ыңғайлы жақсы оқиғалар, күшті жаңалықтар, ақша туралы. Осында жалпы жаман емес, өте жақсы, күшті. Тәжірибеңіз көбеюі мүмкін жұмысыңызда, білім алуда, бір нәрсені үйренгіңіз келсе, тәжірибеңіздің көбейетін, продуктивны, пайдалы өткізесіз. Тағы да таразыларда жұмыс мәселесіне келетін болсақ, аптада таразылар жалпы кішкене жұмыстарда бір әрекеттер, түсініспеушіліктер туындап жатқан сияқты. Таразыларда жұмыста бір әріптестермен болатын кездер, бастықтардың әрекеттері, таразылар жұмыстарында қалу-қалмауларын, әртүрлі екі түрлі ойларда сияқты күмәнданып жатыр. Өйткені бастықтарының әрекеттері әсіресе егер бастықтарыңызбен жұмыс жасайтын болсаңыз, бір ыңғайсыздықтар туындатып жатқан сияқты. Барлығын бір шын түрде, бір заңды немесе бір шынайы түрде жасамай жатырған болып көрінеді жұмысыңызда. Бастықтарыңыз сізді бір әділетсіз бір кінәлаулар, немесе бір өзіңізге керек емес нәрсе, бір нәрседе жұмысыңызда түсініспеушіліктер туындайды. Осында айтады, бір нәрселер уайымдатуы мүмкін, мазалауы мүмкін, шынайы емес әділетсіздіктермен күрес. Осында айтады, жалпы бір нәрсе мазалауы мүмкін. Егер ондай бір бастықтар жоқ, өзіңіз жеке кәсіпкер болсаңыз, саудаңыздағы бір болатын оқиғалар, мысалға клиенттер болсын, бір байқағаныңыз жөн клиенттеріңізден, өйткені бір өтірік алдайтын, бір махинациялық қолға айлаға тап болып қалуы мүмкін. Адамдардан байқаңыз клиенттеріңізде, немесе бір алданып қалмаңыз. Аптада мұқият болуға шақырады, пысықтық танытуға шақырады. Маңызды бір жұмыстық мәселеде бір әділетсіздіктер туындауы мүмкін. Таразыларда байқаған жөн. Нақты пысық болуыңыз жұмысыңыз бойынша. Тағы да таразыларда финанс мәселесі аптада шығындарға болады. Өзгерістер бар. Жаңағы бір ақша туралы идеялар келуі мүмкін. Таразыларда сол идеяңыз іске асыруыңыз мүмкін аптада, ары қаратай да дамыту жолында. Өйткені сізде бір жаңа нәрсеге құлшыныс, шабыт, мүмкіндіктерге толы. Сол мәселеге қарап, финансық мәселеде шығындарыңыз өте көп, мүмкін ақша тараптан бір нәтиже кішкене сізді
қобалжытуы мүмкін, шатастыруы мүмкін. Сондықтан ақшалық мәселеңізге де мұқият болыңыз. Жалпы өзгерістер бар ақшаңызда, финансық мәселеңізде. Бір шансты ұстап қалуыңыз мүмкін. Ақша туралы идеяңызды ұстап қалуыңыз мүмкін. Бір басталып келе жатқан сатын ұстап қалуыңыз мүмкін. Сонымен қатар шығындар да бар. Жемендеп өзгеру мүмкін, бірдесіне емес. Яғни шығындарыңызды жапқан соң. Тағы да ара қатынасқа келетін болсақ, таразыларда жұптық ара қатынас қандай болуы мүмкін? Бұл жерде ара қатынаста бір нәрсе нақты сөздер бар. Бұл жерде ара қатынастарда кішкене кернеу туындатады, напряжение, яғни бір қобалжытатын әрекеттер сіздерде бар ара қатынаста. Бұл жерде бір нәрсе нақты бір сізге шындығымен ашылмай жатқан көрінеді. Бір жұмбақ мәселені жұбыңыз туралы білгіңіз келеді. Яғни жұмбақ дегенде жаман ойға бармаңыз. Бұл жерде бір нәрсесін, проблемасын сізбен бөліскісі келмей жатыр, ішіндегі нәрсесін айтқысы келмей жатыр, жабылып жатыр, жұбыңыз осындай тоқылады. Яғни бір сізбен тақылағысы келмейтін мәселелер бар жұбыңыздың, сондай тоқылады. Жабылып жатыр, бір нақты айқындық ашылмай жатыр ара қатынаста. Бір мәселелер немесе бұл жерде бір кішкене сөз таластыру, ойымдатуға тура келетін бір нәрселер бар сияқты, проблема бар сияқты, бірақ та ол нақты ашылмай жатыр. Егер сізде барлығы күшті болса, ешқандай мәселе туындатпайды десеңіз, жұбыңыз сізден бір нәрсе жасырмайды, барлығы жақсы деп есептесеңіз, сіздің раскладыңыз емес. Бұл жерде кішкене бір түсініспеушіліктер бір туындайтын бір нәрсені білгіңіз келіп жатыр жұбыңыз туралы нақты. Күмәндар туындап жатқан сияқты. Сәлеметсіз бе, шаршаған белгілері 15 қаңтардан 21 қаңтарға дейін қандай өзгерістер болуы мүмкін? Шаршағандарыңызды қарап көретін боламыз. Өте күшті шаршаған белгілері. Аптада сізде жайлы, өте бір қуанышты кезеңдер бірге өткізу, жұбыңызбен бірге, достармен, жақындарыңызбен бір нәрсені тойлауыңыз мүмкін. Өте жақсы көңілді өткізесіз, көңіл күйіңіз көтеріңкі болады, жайлы боласыз, бір нәрсеге уайымдамайсыз. Тағы да бұл жерде өзіңізді қауіпсіз сезінесіз, мысалы. Сондай тоқыт. Аптада жұмысқа келетін болсақ, шаршағандарда жұмыс мәселесі, өзгерістер бар, өзгерістер болады, нақты жалпы пайдалы жұмыс қолыңыздан келеді. Әрине күшіңізді салуға тура, энергияңыз өте күшті, жұмысыңызда күш салуға тура келеді. Энергияңыз жетеді, бірақ та көп энергия салуға келеді. Аптаның ішінде жұмыстарыңызда маңызды мәселелер, жұмыс өте көп болады, қарбалас келеді. Барлық қолыңыздан келеді, барлығын орындауға, пайдалы жұмысыңыз өткізуге, және де маңызды мәселелеріңіз шешуге, жұмыс туралы энергияңызды салуға тура келеді. Қандай адамдармен болса да қолыңыздан келеді. Клиент болсын, әріптестер болсын, барлығы жақсы. Тағы да бір өзіңіздің мықтылығыңызды сынақтар, мүмкін дұрыс сынақтардан өтесіз. Жұмысыңыздағы сынақтардан оңай құтылуыңыз мүмкін. Күшіңіз бар, барлық нәрсеге күшіңіз жетеді, өте энергияңыз өте жақсы, жұмысыңызды жақсы орындайсыз, пайдалы өткізесіз. Бір көп нәрсеге үйренуіңіз мүмкін, пайдалы тәжірибеңіз жинауыңыз мүмкін, маңызды бір мәселелеріңізді
мүмкін бұрыннан қалып жатқан жұмыстарына орналасулары мүмкін. Мысалға саршаяндар, кейбір саршаяндар тағы да өзінің қалайтын жұмысымен айналысады. Әрине энергия көп талап етеді, бірақ қолыңыздан келеді. Финанс мәселеңізде саршаяндарда жалпы өзгерістер бар, проблемаларыңыз шешілуі мүмкін, бір нәрсе аяқталуы мүмкін, уайымдайтын финансыңызда. Мүмкін кейбір саршаяндар қарыздарын жабады, бір мәселеңіз шешіледі аптада, ақша мәселеңіз шешілуі мүмкін, қарыздарыңызды жабуыңыз мүмкін, қарызыңызды қайтаруыңыз мүмкін, бір үлкен проблемаңыз шешілуі мүмкін. Сонда айтады, яғни бір өзгеріс күтіледі. Өте жақсы финанс мәселеңіздегі үлкен проблемаңыздың. Сондықтан да мүмкін жайлы, көңіл күйіңіз сондықтан да көтеріңкі болуы мүмкін. Тағы да арақатынасқа келетін болсақ, жұптағы арақатынастарда, саршаяндарда жұбымен бірге қандай өзгерістер болады? Бұл жерде жұбымен бірге ол да өзгерістерге толы. Сізде жалпы өзгеріске көп сияқты. Бір нақты переход, яғни бір нәрседен бір нәрсеге өту өте жақсы. Арақатынастың жалпы сезімдердің жаңалануы, ғашықтық, махаббат, қолдау білдіру ең бастысы. Құрмет, бір-бірін құрметтейді. Жаңағы барлық мәселе тату, тәттілік. Татуласуыңыз мүмкін, егер ұрыс-керіс болса, бір өзгерістер, жақсы тарапқа қарап өзгерістер, финансыңыз жақсы тарапқа қарап өзгерістер, арақатынасыңыз өте жақсы. Күшті жұмысыңызға тек қана көбірек күш талап етуіңіз мүмкін. Мүмкін қол астыңызда жұмыс жасайтын адамдарға кішкене дөрекілікті танытуыңыз мүмкін жұмыста. Жалпы жаман емес, арақатынасыңызда да, жұмысыңызда да өте күшті татулық, тәттілік, махаббаттың, сезімдердің қамқор екен, бір-біріне қамқорлық көрсету, мейірімділік таныту, құрметтеу, бір-бірін жаңағы қымбат екенін сезіну деген сияқты арақатынастардың жалпы жақсы сезімдердің бір ұлғаюына алып келуі мүмкін. Өте жақсы, қандай арақатынас болса да жақсы тарапқа қарап болып жатыр. Өте күшті өзгерістер бар, байқалады. Ұрыс-керіс болса татуласу, тіл табысуыңыз мүмкін. Саршаяндар. Сәлеметсіз бе, мерген белгілі 15 қаңтардан 21 қаңтарға дейін қандай өзгерістер болуы мүмкін? Мергендерімізді қарап көретін боламыз. Мергендер аптада өте қатал болуыңыз мүмкін. Суытқандылық танытуыңыз мүмкін. Көп мәселеңізді шешуіңіз мүмкін. Ақылмен сезім мүлдем жоқ, сезімге берілмейсіз. Пайдалы тарапқа ақыл, білім, жұмыстық мәселе, даму, өзіңізді дамыту, үйрену, қағазбас жұмыстарыңызды, документ жұмыстарыңыздың барлығын бітіруіңіз мүмкін. Өте күшті. Жұмыстық мәселелерін шешуіңіз мүмкін. Бір нәрседен тәжірибе алуыңыз мүмкін. Кейбір мергендер даже шамадан ашулануыңыз мүмкін. Өзіңіздің ашуланғаныңызды көрсетуіңіз мүмкін. Әрине, ашуланбаңыз, жақсы нәрселерді ойлаңыз, пайдалы тарапқа қарап салыңыз. Енді әртүрлі келеді, әртүрлі адамға. Сондықтан жұмыс мәселесіне келетін болсақ, мергендерде жұмыстарыңызда қандай болуы мүмкін, мергендер? Бұл жерде аптаның ішінде жұмыста да кішкене ойындауыңыз мүмкін, бір нәрсеге күйзелуіңіз мүмкін. Бұл жатқан әрекеттерде кішкене ыңғайсыз сөздер, өсектер немесе бір жұмыстың болып жатқаны жалпы өз орнына түседі соңында, бірақ та бір кішкентай бір күйзеліспен болатын нәрселер. Ең бастысы бір өзіңіз туралы бір өсек қулық естуіңіз мүмкін, әңгіме, бірақ та мән бермеңіз. Олардың барлығы соған ашулану мүмкін, қаталдық танытуыңыз мүмкін. Жалпы өз қалпына түседі соңында жұмысыңызда. Жай ғана бір ойдан құрастырған нәрсеге уайымдамағаның үшін. Бір нәрсеге өзіңіз бір нәрсені ойлап, уайымдамаңыз. Мысалы, іштен бір
бір күресіп, бір ішіңіздегі ойларыңызбен күресіп, мысалға мынандай болып жатыр деп жаман ойлар ойламаған. Өйткені жұмысыңызда бір нәрселерді ойдан құрастырып аласыз, и соған өзіңізден өзіңіз күйзелісіп, өзіңізден өзіңіз жүйкеңізді құртуыңыз мүмкін. Жақсы нәрселерді ойлаңыз, жұмысыңыз барлығы жалпы жақсы. Жай ғана бір өзіңізден ойдан құрастырмаған, есептемегенде барлығы күшті, барлығы жайлы жұмыс сізде бір нәрсеге бір физикалық әрекеттер аз талап ететін жұмыс болуы мүмкін. Ойларды талап ететін. Сондықтан өз қалпына түседі. Тағы да мергендерде финанс мәселесіне келетін болсақ, финанста ақша энергиясы бар, мұқтаждық сезінбейсіз мүлдем. Бір ақшадан мұқтаждық, бір жетпейді деген нәрсе емес. Ақша туралы аз ойлауыңыз мүмкін. Жалпы барлығы өз орнымен болып жатыр. Ақшадан энергияңыз бар, болып жатыр орнымен. Көбірек бір басқа нәрселер туралы бір рухани тараптан ойланасыз, материалдық тарапты аз ойлайсыз да. Күшіңіз бар, қолыңыздан келеді, барлық қарыздарыңызды жабуыңыз мүмкін, ақша туралы мәселеңіз шешуіңіз мүмкін, орта көлемде болады. Бір нәрсені ақшаның келуін қатты қалағаныңызбен бір ол орын алмауы мүмкін. Мысалға бір қарызыңыз бір қайтаруын қаласаңыз қайтармайды. Бір ақша туралы бір ақша келуін бір нәрсенің бір жоспарларда кішкене біраз уақыттан кейін күш салуға тура келеді. Бірақ та жалпы бір нәрсені уайымдамайсыз. Мысалы ақша керек маған, шұғыл түрде керек деген нәрселерді уайымдамауыңыз мүмкін. Тағы да ара қатынасқа келген кезде мергендерде жұптық ара қатынастарда бұл жерде кішкене күмәндар туындап жатқан сияқты. Мергендерде финанстық мәселеде кішкене түсініспеушіліктер туындап жатқан сияқты. Жұбыңызбен бірге сізді алдады деп есептеп жатқан болуыңыз мүмкін, сондай айтады. Немесе бір сондай түсініспеушіліктер бар, бір нәрсені сіз ойлағандай болған жоқ бір әрекетте жұбыңызбен бірге. Немесе арақатынас, жалпы арақатынастың фоны, атмосферасы сіз ойлағандай болған жоқ. Мысалы, сіз ойладыңыз, мынандай болады, ал олай болған жоқ. Сізде бір әртүрлі сезімдер болып жатыр. Жұбыңызда да болуы мүмкін. Арақатынас кішкене бір түсініспеушіліктерге өте көп. Бұл жерде бірақ ұрыс-керіс, айғай-шу емес, мүлдем сіздің ашылатын ұрыс-керіс, айғай-шуыңызды өзіңіз ұстауыңыз мүмкін. Яғни еш нәрсеге жұмсамай, өзіңізді интеллектқа салып, ақылға салуыңыз мүмкін. Сондықтан бұл арақатынасқа келген кезде бір нәрсе сіз ойлағандай болмай жатыр, немесе бір нәрсе әрекеттері, немесе бір мінезінен бір түсінбей жатқан болуыңыз мүмкін жұбыңызды. Сондай бір түсініспеушіліктер туындап жатыр. Бұл жатқан әрекеттер күмәндар туындатып жатыр деген сияқты. Егер сіздің арақатынасыңызда ондай бір проблема жоқ, барлығы жақсы деп есептесеңіз, мен ондай бір қиялы әлеміне берілмеймін, арақатынас құрғанымызға көп жылдар болды десеңіз, бұл жерде бір әрекеттер ақша туралы сөздеріне түсінбей жатқан болуыңыз мүмкін, немесе бір ақша туралы мәселеге сенімсіздік танытып жатқан болуы мүмкін, сонда көрсетеді. Яғни бір нәрседе сұрақ туындап жатыр. Нақты бір екі тараптан да болуы мүмкін. Сәлеметсіз бе, тау ішкі белгілері 15 қаңтардан 20 қаңтарға дейін қандай өзгерістер болуы мүмкін? Тау ішкілер. Тау ішкілерде өте өзгерістерге толы. Тау ішкілер артында тосаттан бір шешімге келуіңіз мүмкін. Кенеттен бір нәрселер, идеялар келеді, әрекеттеріңіз шындыққа өте құмар боласыз. Аптада бір нәрсені шындықты көрмей жатсыз, нақты бетіне ойлаған нәрсеңіз айтуыңыз мүмкін. Бір ойланбай, бір адамдардың өзіңіз туралы бір нәрсені ойланбай шап беруіңіз мүмкін. Мысалы, ойыңызға не келсе соны көңілін ойламауыңыз мүмкін бір нәрсені, немесе бір әрекеттеріңіз бір кенеттен тосаттан бір болатын оқиғаларға толы. Сіз жоспарламаған бір әрекеттер болуы мүмкін деген сияқты. Сондықтан
көп нәрсеге дайын тұрғаның үшін. Өзгерістер өзіңіздің ойлауыңыз өзгеруі мүмкін. Мысалы тосаттан бір кенеттен ойлау тарапы, мен мынандай неге жасамаймын, мен неге өзімді осы уақытқа дейін мен ішімдегі нәрсені шығарамын, проблемаңызбен күресіп ішіңізден шығаруыңыз мүмкін. Сондай әрекеттерді көрсетеді. Жалпы бір өзгеріске өте үлкен құмартып тұрады. Осындай деді. Тағы да тауышкелер жұмыс мәселеңізге келетін болсақ, жұмыстарда бұл жерде аптаның ішінде жұмысыңыз өте пайдалы өтеді, жайлы барлығы, продуктивно пайдалы өтеді, барлығы қалыпты күйде, тыныш күйде, ешқандай өзгерістер жоқ. Немесе бір проектіңізді жабуыңыз мүмкін, аяқтауыңыз мүмкін бір мәселеңіз. Жеке кәсіпкер болсаңыз да, өзіңіз мысалға әріптестермен жұмыс жасайтын, фирмада жұмыс жасайтын болсаңыз да, барлығы жайлы өтеді, пайдалы өтеді. Өзіңіздің көрсетіп, бір ыңғайлы, барлығы бір ешқандай бір комфортта, бір ұрыс-керіс айғай-шу жоқ, барлығы өзгерістерсіз, күшті, продуктивны, пайдалы, қолыңыздан келгенше жасап жатсыз. Мамандық, өзіңіздің мастерствоңызды көрсетесіз, тәжірибеңіздің көбейетіні, барлығы жалпы жақсы күйде, өзіңізге ұнамды әсерлермен толы. Тағы да тауышка белгілерінде финанс мәселесіне келетін болсақ, ақша туралы мәселелерде бұл жерде тауышкелерде ақша тараптан кішкене әртүрлі, мысалға мүмкін бір қарыздарыңызды жабуға кетеді, циклдық өзгерістермен. Ақша тарапы көңіліңізден шықпайтын сияқты. Мысалға бір ай ақша бар, екінші ай ақша жоқ. Немесе бір ай ақша басқа нәрсеге кетсе, екінші ай күте тұруға тура келеді, үнемдеуге тура келеді, тартуға тура келеді, жеткізуге тура келеді, кішкене ақшадан қысуға тура келетін кездерді көрсетуі мүмкін аптада. Егер сізде тағы да ескертуден барлығы күшті, жұмысыңызда жайлы болып жатыр, бірақ та финансыңызға келген кезде кішкене мәселелер бар сияқты. Мүмкін бір үлкен қарыздарыңыз бар, соны жабуға келеді ма, бір сондай бір әрекеттер көрініп жатыр. Егер сізде барлығы күшті, финанс мәселеңіз барлығы жайлы, менде әр айда, аптада, күнде ақша келеді деп есептесеңіз, сіздің раскладыңыз емес, бұл жерде мәселе нақты бар. Көн толмай жатыр, бір қалыпты емес, финанс мәселесі кішкене жетпейді, сондай бір үнемдеуге тура келеді, айдан айға тартуға тура келеді, соны көрсетеді, яғни кішкене мазалайды. Сондай бір көңіл толмайтын әрекеттер бар болып жатыр, осындай айтуға болады. Шығындардан аулақ болу керек. Сізге беретін кеңесі, айдан айға жеткізу үшін мысалға бір қиындықтар туындап жатса, немесе көңіліңіз толмай жатса, керек емес шығындардан аулақ болыңыз, ұстап тұрыңыз. Жұмысыңызда барлығы жайлы, бірақ та финансыңызға келген кезде кішкене бір мәселе туындап жатқан сияқты, әрине. Тағы да, егер сізде тағы да ескертуден уайымдап ренжудің керек жоқ, барлығы күшті, финансыңыз жақсы болса, сіздің раскладыңыз емес бұл. Бұл жай ғана бір адамдардың көңіл толмайтын әрекеттері, мүмкін рухани тараптан көңілдерінен шықпайды. Болып жатыр, ақша, жұмыс бар, бірақ та кішкене көңілдерінен шықпайды. Сонда айтады. Немесе кейбір тауышкелер мүмкін үйлерінде жұмыс жасап, жұмыстары жоқ болғандықтан мүмкін бір интернет арқылы жұмыс жасап, ақша бірде бар, бірде жоқ, соны көрсетуі мүмкін мысалға. Осыны айтады. Яғни интернет арқылы ол әрекеттерге қарап, бірдесіне мысалға ай сайын жұмыс жасағандай болып түспейді. Сондықтан осындай айтуға болады. Мүмкін хоббиларыңызда бірде клиент бар, клиент жоқ. Сондай айтуға болады. Яғни қолмен жұмыс жасайтын хоббиді жасауда мүмкін мысалға кейбір тауышкелер. Сондықтан жұмыстарда хобби ретінде бір көп жұмыс талап етеді, ал бірақ та клиенттер аз. Сондықтан ақша кішкене сондай болады, қарқыны төмен болады. Ара қатынасқа келетін болсақ, тауышкелерде ара қатынас, жұптағы ара қатынас, бұл жерде сезімдер бар, өте жақсы. Қызғаныштық туындауы мүмкін. Болмаш нәрсеге қызғануыңыз мүмкін, жұбыңыз бір жандардан сезім бар, сонда айтады. Жалпы әртүрлі әрекеттерге толы, жай ғана қызғаныштық сезімдер көрсетуі мүмкін, жоспар құруға кедергілерін тигізетін сияқты.
қызғаныштар, керек емес болмаш нәрсеге қызғаныштар бар сияқты. Бірақ та бір ешқандай ушықтырып, ұрыс керіске алып келмейді. Мүмкін сізге ұнайтын сияқты қызғаныш болып жатқан бір әрекеттері. Немесе екі жан бір-біріне шамадан қатты байланған жоспарларда бір нәрсе байлайды сізді, екі тарапты өте қатты байлайтын нәрсе бар. Мүмкін сіз оған ақшадан тәуелдісіз, жұбыңыз ақша табады, сіз ақша таппай, сіздің тапқан ақшаңыз аз, сондықтан жұбыңызға тәуелдісіз, сонда айтуы мүмкін. Бір әрекеттер, яғни билік бір жан тарапта бар. Бірақ та ол жан бір үлкен бір ауыр көлемді көрсетеді деп айта алмаймын. Жай ғана бір жан сондай тәуелділігі бар. Яғни екі адамды бір нәрсе байлайтын сияқты. Хоть қандай болсаңыз да бір-біріңіз үшін байланғансыңдар. Сонда айтады. Жалпы осындай арақатынас көрсетеді. Жалпы жаман емес, жай ғана қызғаныштар мен кішкене эмоциялық әсерлерге толы арақатынас көрсетуі мүмкін. Сәлеметсіз бе, су қойғыш белгілері 15 қаңтардан 21 қаңтарға дейін қандай өзгерістер болуы мүмкін су қойғыштарымызда? Су қойғыштарымыз барлығы жайлы, көңілдері шығады, демалыс, ыңғайлы. Су қойғыштарда апта өздерінің сезінулері өте күшті. Мүмкін бір анаңызбен болатын оқиға, анаңызға көмектесесіз, хабар аласыз, келеді, бір әрекеттері, сөздері әсерін тигізеді. Жағымды әсерге толы, бір күшті кез, мықтылық, бір өзіңіздің қолыңыздан мықты екеніңізді, өзіңізге сенімділігіңіз көбейетінін көрсетеді. Немесе кейбір су қойғыштар айналаға өте бір жаңағы тәкаппар болып көрінулері мүмкін, бір менсініп, өзінше болып деп айналаға көрінуі мүмкін, өзіңізді ғана ойлайтын. Ол өте жақсы, өзіңізге қамқор болыңыз, өзіңізге қараңыз, өйткені сізге өзіңізді бірінші ойласаңыз, айналаға да мейіріміңіз беріледі деген сияқты. Су қойғыштарда тағы да жұмыс мәселесіне келетін болсақ, бұл жерде су қойғыштар мынадай деп айтуға болады. Бұл жерде өте ыңғайлы жұмыс, барлығы жақсы, пайдалы, дамуға алып келетін жұмыс. Ақылыңызды іске қосасыз, бастықтармен жақсы тіл табысу. Егер сізде бастықтар болса, егер сіз өзіңіз жеке кәсіпкер болсаңыз, жақсы тіл табысатын жандар бір пайдалы. Клиенттердің болатынын айтады, жақсы қалыпты күйде болатынын айтады. Ақылмен барлығын реттеп, барлығын тәртіппен жасайсыз. Мысалға тәртіп, билік, бір нақтылықпен жасау, бір жаңағы барлығы дұрыс болу керек, тура жолда болу керек. Жаңағы қайтсы болады, тәртіпте болу керек, тура жолда болу керек. Сонда ғана шынайы түрде нақты барлығы өз жолымен, дұрыс көлемде, тура жолмен болады. Сонда айтады. Жалпы өте жақсы. Ең бастысы сол тура жолдағы болатын, нақты болып жатыр. Жұмысыңызда өте күшті, тіл табысулар жақсы, әріптестермен, клиенттер болса, өзіңіз болсаңыз, жеке кәсіпкер, барлығы өз қолыңыздан келеді, мықтылық танытасыз, барлығы рет-ретімен, заңды түрде, барлығы дұрыс жолда болып жатыр. Жұмысыңызда көңіліңіз толады. Бір қатты бір қинап сіз шаршатады деп айтпаймын, барлығы жақсы, өз нормасымен, жайлы, комфортымен болып жатыр. Барлығын басыңыздан жасап, ақылдылығыңызды іске қосасыз. Көп мәселеңіз шешесіз жұмыста, документ жұмыстары. Тағы да су қойғыштарда финанс мәселесіне келетін болсақ, ақша көлеміндегі финанс мәселесі бұл жерде өте күшті, өйткені бұл жерде екі тараптан келетін ақша, идея, егер сізде бір жұмыс болса, екінші жұмысыңызды монетизация жасауыңыз мүмкін. Финанста жалпы өте күшті су қойғыштарда. Егер сізде төмен финанс десеңіз, жаймен деп арға қарап жылжып, дамып, жақсы болып келеді. Сонда айтады, яғни бір идея бар, шабыт бар, болашақ бар, бір энергия бар ақшадан сізде. Өте жақсы, өте күшті. Мен тәнті боламын әрі қараған кезімде су қойғыш белгілері
Мен ешқандай таныстарым жоқ, бірақ та сондай бір танитын енді адамдар бар, бірақ та жалпы мұқият финанс мәселесін қадағаламайды екен. Бірақ та бұл жерде финанс мәселесінде постоянно үнемі жақсы болып келеді. Жақсы финанс көлемі, жаймен деп дамитыны, жақсы ақша көлемі келетін, екі тараптан ақша келетін, екінші монетизацияңызды қосатыныңызды, бір жерден ақша келмейтінін көрсетеді. Жалпы өте жақсы, жаймен деп келеді. Бірақ та үлкен бір қомақты сомада сізге бір жаңағы Форбстың миллионері сияқты деп айтпасам да, мұқтаждық жоқ. Сонда айтады. Жалпы өте жақсы. Орта көлемнен жоғары деп айтуға болады. Жалпы мұқтаждық жоқ, келеді, бірінен соң бір келіп тұрады. Қалған нәрсеңізді сатып аласыз, дамып болашаққа қарауыңыз мүмкін. Күшті бір көңіл күй, жақсы, немесе бір кейбір соғылғыштар көлік алуға ақша жинап жатқан болулары мүмкін. Бір қалыпты, бір тұрақты бір нәрсе, бір пайдалы, осы ақшаңыздан бір ақша туындататын нәрсе, идеяларды ойластырған болуыңыз мүмкін. Арақатынасқа келетін болсақ, соғылғыштар, арақатынас, жұптағы арақатынастарда бұл жерде өте күшті, бұл жерде де жақсы, екі тараптан да барлығы тепе-теңдікте, сезімдерге толы, сезім бар, өте күшті. Аптада бір ешқандай мазалайтын болмайды. Барлығы жақсы. Баламен болатын оқиғалар арада қуантатын, барлығы тепе-тең күйде деп айтуға. Сезімде бар, мықтылықта бар. Тағы да соғылғыштарда бұл жерде кейде өзіңізге сигнификаторыңыз шығып жатыр. Яғни сіздің өзіңізге тиісті жақсы арақатынас құру. Егер сіз ушықтырсаңыз, ары қаратай да ушықтырасыз. Ал егер сіз жақсы тарап, жақсы нәрселерді ойласаңыз, ары қаратай атмосфера жұбыңызда әйел азаматшаға тиісті сияқты. Егер сіз ер азамат болсаңыз, бұл жерде егер соғылғыш ер азамат қарап жатқан болса, барлығы жақсы жайлы күйде болып жатады. Яғни барлығы тепе-тең сезімдермен толы, бір жақсы жаңалықтармен, бір даму жолында, бизнес жолында ақылдасып, көп әңгіме сөйлесулер, бір тартылыс күші сезімдердің бір барлығы күнделікті бұта-бұқа деп айтуға, бір алып ұшып тұратын өзгерістер жоқ. Осындай айтады. Бір-біріңізбен бір нәрсемен бөлісу, бір жаңа жақсы нәрселермен, тәжірибемен бөлісу деген сияқты. Ал егер әйел азаматша соғылғыш болса, сізге тиісті атмосфераның қандай болуы жопта. Тыныш күйде болуын қаласаңыз, тыныш күйде болды жасап, стресс бастамай деген сияқты бір үйлесімді ұстап тұруға мүмкіндік бар. Сәлеметсіз бе, балық белгілері 15 қаңтардан 20 қаңтарға дейін қандай өзгерістер болуы мүмкін? Балықтарға қарап көретін боламыз. Балықтарда да өте жақсы, өте күшті кез көрсетеді. Балықтар өте тартымды күйде, бір жағымды әсермен толатын, көңіл күйіңіз көтерілетін жақсы оқиғалар, жағымды оқиғалар. Өзіңізді өте бір айналаға тартымды күйде бір адамда тамсанып қарайтындай. Яғни бір өміріңізге қызығып, егер сіз әйел азаматша болсаңыз, сұлулығыңызға тамсанып, егер ер азамат болсаңыз, бір мықтылығыңызға тәнті болып, бір абыройыңызға тәнті болып, бір сондай тартымды бір мықты кезіңізді көрсетіп тұратын кез көрсетеді. Яғни сіз өте айналаға сондай мықты болып көрінесіз. Яғни адамдардың сондай жағымды әсерге толатын деген сияқты бір тартымды күйде тамсанатын адамдар сізге қарап, мысалы, сіздің өміріңізде өмір сүргісі келуі мүмкін деген сияқты, мысалы, сізге қарап еліктелері мүмкін, өздерінің өмірлерін сонда көрсетеді. Жалпы өте күшті, бір гармониялы, жағымды әсермен, қуанышты, бір көңіл күйіңіздің жақсы қалыпты болып тұратын көрсетеді.
Жұмысыңызға келетін болсақ, балықтар бұл жерде жұмыстарда барлығы балықтардың жұмыстардан көңілдері толмай жатыр, бірақ та бұл жерде кішкене шаршаған сияқтысыз, мүмкін күнде қайталанатын, мүмкін бір күндегі әрекеттер, мүмкін күнде болып кеткен бытовуха немесе бір күндегі рутина дейді, орысша айтқанда, соны бір қайталанатын әрекеттерге толы сияқты, күнде соған бір көңіліңіз түсетін сияқты, мүмкін шаршап миыңызды демалғыңыз келеді, мүмкін күнде қайталанып жатыр жұмыс, соның үшін көңіліңіз түсуі мүмкін. Немесе бір балықтарда жалпы айтқанда шаршауды есептемегенде сізде барлығы жақсы клиенттер келеді, көңіліңіз көтеретін. Егер сізде шаршағанды есепке алмағанда, мысалға шаршағаныңызды, тағы да әріптестермен жақсы тіл табысу өте тату тәтті, өте күшті, жұмысыңызда пайдалы, продуктивный өткізесіз, жасаған ісіңізді ұқыпты, ынталы жасайсыз, мысалға барлық жанның көңілдері толады, сатқан өнімдеріңіз немесе бір нәрсе, барлығы бір адамдардың көңілінен толады, бір продуктивный, пайдалы, ыңғайлы, жақсы, өзіңіздің бір жақсы әсермен көрсетеді. Тағы да финанстық мәселеге келетін болсақ, балықтарда жұмысыңызда өте жақсы, жай ғана шаршағанда есепке алмағанда. Бірақ та жұмыс, егер балықтар аптаның ішінде жұмыс табу мүмкін бе, жұмыста іздеп жүрген болсаңыз, жұмыс табуыңыз өте қиынға соғуы мүмкін. Кішкене осы аптада емес деп жатыр. Ал бірақ бар жұмысыңызда кішкене шаршағанды есепке алмағанда барлығы жақсы. Ал финанстық мәселеге келетін болсақ, балықтарда ақша мәселесі жақсы, өзгерістерге толы, барлығын ретімен жасайсыз, мықты, барлығын дисциплинамен жасау деген сияқты финанстық мәселе, ақша көлемінің келуі жаман емес, мазаламайды. Мүмкін бір кейбір балықтарда шығындар документация жұмыстарына кетуі мүмкін, ақша жұмыстарға кетуі мүмкін, бір қағаз басты жұмыстарға ақша шығуы мүмкін. Бірақ та ол бір жаңағы сіздің финансыңызға жаман әсерін тигізеді деп айта алмаймын. Жақсы, көп мәселеңізді бітіруіңіз мүмкін, ақылмен жұмсауыңыз мүмкін. Керек емес бір сатып алулардан аулақ боласыз, ақшаңызда бір мойындамайсыз. Кейбір балықтар мысалға ақшасын көшіп кетуге салулары мүмкін деген сияқты, бір нәрсені өзгертуге салуыңыз мүмкін, өміріңізде бір өзгерістерге ақшаңызды салуыңыз мүмкін, пайдалы білім алуға салуыңыз мүмкін, бір пайдалы нәрсеге, болмашы нәрсе, бір идеяға салуыңыз мүмкін ақшаңызды, барлығын реттеп, керек па, керек емес па деген сияқты бір пайдалы тараптарын ойлап ақшаңызды салуыңыз мүмкін. Өте күшті, жаман емес, жақсы тараптарға ақылмен жасайтынын айтады адамның. Тағы да бір мұқтаждық болады деп айта алмаймын. Өте күшті, бұйырса барлығы жақсы. Тағы да арақатынасқа келетін болсақ, балықтарда жұптық арақатынастары қандай болуы мүмкін? Бұл жерде жұптық арақатынастар барлық жақсы күйде, тепе-тең күйде. Тіл табысуыңыз мүмкін, татуласуыңыз мүмкін. Жұбыңызбен бір ұрыс-керіс болса, түсініспеушіліктер болса, тіл табысуыңыз мүмкін. Бұл жерде арақатынастың жақсы тарапқа қарап өзгеруін айтады. Жаймендеп, мүмкін баламен болатын оқиғамен татуласуыңыз мүмкін. Бір балаңыздың жетістігі, бір балаңызды мақтанатын кезіңізде, бір абыройыңыз асқақтады, бір әйгілі, бір адамдар тамсанатындай кез. Арақатынаста өте бір адамдар мүмкін мақтауларға жетуіңіз мүмкін, айналаңызда қандай күшті отбасы деген сөздерді естіп бір тамсануыңыз мүмкін. Жалпы күшті, өте жақсы, жаймендеп келетін, баламен болатын оқиғалардың қуантатыны. Егер сіз ұзақ уақыт жұп болсаңыз, ал егер сіз жақында ғана жұп болсаңыз, мүмкін бала көтергеніңізді қуанасыз, немесе жақында жұп болсаңыз, бір татулығын, арақатынасыңыздың татулығы, пысықтығы, мықтылығы, түсінетініңіз бір-біріңізді қуантуы мүмкін. Жалпы өте жақсы, күшті, ешқандай бір мәселе көп болмайды.